ойлағансың ба? Қызық, адам баласы өлім туралы әңгіме ести қалса, дәл сол сәтте бір тұстан өлім келіп әкелетіндей үрейлене бастайды. Жоқ, өлімнің келуі біздің еске алу алмауымызға байланысты емес. Ол белгіленген уақытта, белгіленген мекенде ешбір кешігусі жетеді. Елестетші, саған арғы күні фәниден кететінің туралы хабар жетті. Сен ертеңгі күннің бұл өмірдегі соңғы күнін екенін анық білесің. Арғы күні шынымен де о дүниелік боласың. Бәтті. Сенің көзіңнің қарасы тас немесе мұз сияқты өте суық. Өміріңнің соңғы сәтінде кімнің қолынан ұстар едің? Сол соңғы сәттегі тынысың мен көз қарасыңды көз алдыңа елестетші. Өлімге сенің туыстарыңның сенсіз не істейтіні, сенің не істеп үлгермей қалғаның да, дайындығың да маңызды емес. Сен бұл өмірге келген күні бақиға қайтатын жолдамамен туылғансың. Және ойламаған сәтте бұл қоғамнан шығып кетесің. Қайта келмейсің. Өлім таңдау мен талғауға мұқтаж емес. Оның тек бір ғана таңдауы болады. Ол таңдау сен. Өзіңнен сұрап көрші. Сен қашан өлімге дайын боласың? Қашан? Еш қашан. Өзіңнен тағы да сұрашы. Өлгеннен кейін өмірдің барына сенесің бе? Соған дайындалып жүрмедің? Фәни мен бақидың шын бағасын білесің бе? Қайсына көбірек көңіл бөлесің? Шынымен де соңы өліммен аяқталатын бұл өмірдің қызығынан ләззат алып, тоқтаусыз рахаттана берем деп ойлайсың ба? Сені жоқтан бар еткен Алла тағала айтты. Алайда сендер осы өмірді артық көресіңдер, ал соңғы мәңгілік өмір қайырлы әрі тұрақты. Ағла сүресі 16-17 аяттар. Егер де сен шынайы сенушілерден болсаң, егер сен мұсылман болсаң, онда сенің негізгі мақсатың өлімнен кейінгі амалы жоқ, есебі бар өмірге Раббыңның алдында тұруға дайындалу болу керек. Нағыз ақылды адам өлімді әрдайым ойлайтын, оған бар шама шарқынша дайындалушы ғана.